Елде жыл басынан бері 3 сот процесі тікелей эфирден көрсетілген. Бұл сот жүйесінің ашықтығын қамтамасыз етудің амалы. Бұл елдегі қылмыс санын азайтуға да оң ықпал етеді дейді заңгерлер. Әлеуметтік желі арқылы жарияланған сот отырыстары қарапайым халық арасында да кеңінен талқыланып, көптің көңіліне шыққан. Онлайн сот отырыстарын көрген көрерменнің де құқықтық сауаты арта түседі дейді мамандар. Практика көрсетіп отырғандай, бұл ең бірінші кезекте қоғам тарапынан оң бағалануда. Яғни ел азаматтары елдегі барлық резонансты, е болмаса өзге де сот процестерін тікелей бақылауға мүмкіндік алып отыр. Бұндай практика өздеріңіз білетіндей шетелдерде де бар. Жалпы бұл практиканы жеке өз басым дұрыс практика деп есептеймін.